Армысыздар, құрметті көрермен, Олимпиад Қазақстан чемпионатының шешуші турлары да келіп жетті. Бүгін біз 17-ші турдың беташар матчын тамашалаймыз. Қайрат өз алаңында орда басында қабылдайды шымкенттіктер. Биыл қола жүлдеден қалайды үмітті, ал Қайраттың чемпиондық атағы шешілуіне жалғыз ұпай қалыпты. Вагнер, который тоже забивает немало в этом чемпионате. И нет положения вне игры. Что здесь Шайзада выручает? Прострел. Будет ли удар? Еще удар. Посмотрите, здесь положение вне игры, конечно, никакого нет. Аимбетов пытался на технику, так над плечом вратаря мяч послать. Затем Абикен. Алхазер. Айбул Абикен жене. Тамаша мүмкіндік. Ай-ай-ай. Вагнер лав. Шемшкеше шағатын Вагнер лав. Мұндай сәтте неге сонша асықты? Жүрден Тимур Досмағанбетов Қазақстан ұлттық құрамасының соңғы ойынына қатысқан ойыншы. Ал қазір сол қапталдан тағы бір тамаша шабуыл және ой-ой-ой-ой-ой, қараңыздар, Жоу Паулу қандай әдемі нүкте қойды шабуылға, бірақ қақпаның маңдайшасы көмекке келді. Жартылай қорғаушы соңғы кезде шабуылшы міндетіне бел шеше кіріскен. Қазір тамаша мүмкіндік, қараңыздар, жата қалып тұра Раде Дугаличтің есін жидырмасына соққы жасады. Май Махлангу кеткен сәт, кең адымдап барады Махлангу. Және тамаша паста Жоу Паулуға да жеткізіп үлгерді. Және бұл жерде құрметті көрермен, төреші тысқырық шалып үлгерген екен, өйткені Жоу Паулу офсайдта қалған болып шықты. Вагнер лав. Апат Айметке пас, Апатқа қайтадан пас. Және ой-ой-ой-ой-ой, және бір емес екі соққы қатарынан. Қайраттың тіпті жолы болатын емес, құрметті көрермен. Қазір айналдыра соққы жасаған Айбол Әбікен болатын. Қақпашы қатып қалды, бірақ ал қазір Камуэл шабуылды бастайды. Және Вагнер лав, оң қапталға пасылса қалай болады? Соққы және гол! Вагнер лав ақыры дегеніне жетті, құрметті көрермен. Жоқ жерден тамаша соққы жасады. Сөйтіп Бекхан Шайзаданың оң сол жақ бұрышына тамаша соққы жасады. Бұл Вагнердің биылғы Олимпиад Қазақстан чемпионатына 7-ші гол және ордабасы қақпасын соққан 3-ші голы. Қараңыздар, өте эстетикалық дәлдікпен соғылған гол. Қараңыздар, артық қимыл жасаған жоқ, оң аяқпен сылқ еткізді. Осы көрсетті шал. Тағы да Вагнер лав, қазір кеудесімен жақсы шапты. Және пенальти, пенальти, құрметті көрермен. Бразилиялық легионерді шал артынан итеріп жықты бұл жерде. Әйтпесе шынында да екінші соққы жасауға, екінші нәтижелі соққы жасауға болатын еді. Көрейік, Денис Тевешов сырық шалады қазір. Сонымен сол аяқпен Нұралы Әліп және Бекхан Шайзада гол. Бекхан табуын тапты, бұрышты, құрметті көрермен. Бірақ таптыға тосқауыл қоя алмады. Ал Нұралы Әліп биылғы маусымдағы 4-ші голын соғып отыр. Аимбетов оставляет мяч Вагнеру. Снова Аимбетов. У него очень много свободного пространства на пути. Удар Шайзада вытаскивает мяч. Вагнер не пожадничал. Поднял голову, Абат увидел, где вратарь, пробил. Но Шайзада выручил. Жақсы шабуыл. Вагнер лав допты тартып алды. Және Абат Айметке тамаша пас. Және кеңістік Абат алды. Және ақыры соққы жасаған еді сол аяқпен, бірақ соңғы сәтте бәрібір дәл болған жоқ. Бұл жерде көрдіңіздер ме, Қайраттың әрбір ойыншының жігері осындай. Қараңыздар, Вагнердің пасы қандай жақсы болды. Абат Тимурдың алдын орады, соққы жасады, бірақ соңғы сәтте бәрібір сол аяғынан ыңғайына келмеген секілді. Қазір Қайрат 16 ойында 41 ұпай бар. Бүгін егер 3 ұпайын алатын болса, қазір Жоу Паулу қақпаға соққы және гол. Жоу Паулу ақыры өз голын соғып үлгерді және мергендер көшінде алға шықты. Және бұл ордабасының ерте бастан беріліп қоймайтынын білдіріп отыр. Да, ордабасы все-таки против того, чтобы Кайрат оформлял все вопросы в матче против шымкентского клуба. Жоу Паулу выскочил один на один. Жоу Паулу отличился снова, он единолично лучший бомбардир Олимпиад чемпионата Казахстана по футболу. Айратықтан жаңа шабуылы. Султанбек Астанов сол аяқпен соққы. Және қазір Шайзада қандай допты алып шықты. Очень опасный удар. И причем отбил-то очень здорово. Не оставил им такого шанса. Голкипер Ордабасы. Подача до удара по воротам дела не доходит. Еще раз мяч штрафной площади. Нет, Косович, прострел! Және свои ворота мяч. Және, құрметті көрермен. Я, құрметті көрермен. Жоқ жерден қазір ордабасы Қайратқа сый жасады десек болады. Және Улар Жақсыбаев. Улар Жақсыбаев. Қараңыздар, жоқ жерден пайда болған шабуыл сол қапталдан. Косович, ары қарай Улар Жақсыбаев өз қақпасына гол соғып алды. Бұл 4-ші автогол. Риджиду. Өте жақсы алдап өтті қазір Ғафуржан Сүйінбаевты. Бірақ
орта тұсқа берген пасы жеткен жоқ. Ал қазір ше. Тамаша. Мүмкіндік қазір есе ола үшін қазір қатты қателесті. Ой-ой-ой, есе ола. Қарсалында ойыншы тұрды. Айбаланы кіре беріп, айналдыра соққы бақтыған еді. Мирзат Михайлович тамаша позиция, тамаша нүкте. Ал Жоу Паулу да қазір сықырықты күтіп тұр және. Тура. Покатиловтың қолына, ал Покатилов болса бір ауна бап, тағы да уақыт өтті. Ал бұл жерде бір Қайрат командасы ұзақ күткен чемпиондық атаққа қол жеткізді. 44 ұпаймен алға шығып кетті бұл команда. Ал Вагнерлав бүкіл өкпірінін ұмытып қазір келіп жеткен екен. Қазір қайталап көріңіздер. Осы бір сәттерде қайраттықтардың қуанышында шек жоқ. Иә, сонымен міне Ғафуржан Сүйімбаев чемпиондық тондоны ұлттық футбол лигасының басшысынан алды. Ал ол жетпей жатып ақ қайраттықтар тойлауды бастап кеткенін көріп отырсыздар. Сонымен Ғафуржан Сүйімбаев команданы қуанышқа бөлеп чемпиондық тондоны басына төбесіне көтеріп отыр. Нұралы Әліп, Гүлжігіт Әліқұлов, Абил Әбікен, Вагнерлав, Владе Дугалич, Денис Поляков, Еркебұлан Тұңғышбаев, Нұрлан Дайыров, Сергей Кейлер, Стас Покатилов, Данил Устименко, Яцек Гуральский, Конрад Вжешинский, Дина Миканович, Абат Айымбетов. Міне чемпион атанған жігіттердің бір қатарын естеріңізге салып өтейік. Одан бөлек Дінмұхамед Жомарт, Данияр Үсенов, Александр Широбоков, Камо Оганесян, Адам Адахаджиев, Небойша Косович, Гүлжігіт Әліқұлов, Әліби Тұсақбаев, Адерин Соло Есеола, Сұлтанбек Астанов, Артур Шушинасев. Міне биылғы қайраттың чемпиондығына үлкен үлес қосқан жігіттер осылай. Қазір олардың үстінен алтын жауын жауды. Және қазір тіпті беттеріне де сол алтын жауын жауып кеткенін көріп отырсыздар. Ендеше 16 жыл үстінен қайрат чемпионы атанады.